Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандылық Болат Оразалин өмір үшін алаңдайды. Себебі оны тәртіп сақшылары жалған түсініктеме беруге мәжбүрлеген. ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатының Болат балқыту цехында инновациялық жұмыстар атқарылды. Атыраудан шыққан атышулы MC Сайлаубек Қарағанды қаласына келді. Түсініксіз тілге ән салатын ғаламтор жұлдызымен арнамыздың тілшілері сұхбаттасып қайтты. Қарағандылық Болат Оразалин өмір үшін алаңдайды. Өйткені полиция қызметкерлері қорғамай керісінше қорлады дейді. Сөзінше тәртіп сақшылары азаматты бизнесменге қарсы жалған түсініктеме беруді мәжбүрлейді екен. 30 жастағы Болат Оразалин құзырлы органдардан қайран болмаған соң көмекті арнамыздан сұрады. Айтуынша полиция қызметкері Бауыржан Исалимов бұрынғы жұмыс берушісіне қарсы жалған түсініктеме беруді мәжбүрлейді. Тіпті бір емес, бірнеше рет тәртіп сақшыларының соққысына да жығылыпты. Этот Бауыржан хочет просто как бы серик Васабжан долю получается себе. Ұрып соққандарын қойып, Болат полиция бөлімінде бірнеше сағат заңсыз ұстаған тәртіп сақшылары Сабыржан Серіков есімді бизнес иесінің жалған қылмыстарын видеоға күштеп айтқызды дейді. Сөзіне сенсек, алғашқы сөзінен тайып кетпес үшін азаматты пәтерде бірнеше күн ұстап, адам төзгісіз азап көрсеткен. Не бьют, чтоб синяков не было. Бірнеше күн ұрды, қорқытты да, бірақ денемде қандай да бір жарақат қалған жоқ. Өйткен олар қай жерден ұру керек екенін біледі. Бірақ ішкі істер департаментіндегілер Болат Оразалиннің түсініктемені өз еркімен бергенін айтып отыр. Тіпті қарағандылық азаматтан жауап алмас бұрын барлық құқығы тізбектеліпті. Қазір полицейлер жалған жауап берген зардап шеккеннің үстінен қылмыстық іс қозғапты. Аталған азаматқа қатысты бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 419-шы бабы, яғни жалған ақпарат тарату фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне материал тіркелді. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Қорғаудың орнына қорлаған органнан жәбір көрдім деген азамат енді прокуратураға жүгінбек. Сондықтан мәселенің ақ қарасын құзырлы орган өкілдері анықтайтын болады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов. Бірінші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатының Болат балқыту цехында инновациялық жұмыстар атқарылды. Атап айтсақ, кезекті конвертердің газ тазарту жүйесі іске қосылды. Қоршаған ортаны ластанудан сақтауға арналған құрылғыны орнатуға 47 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Комбинат республикадағы ірі металлургиялық кәсіпорындардың бірі. Ал Теміртаудағы түрлі кәсіпорындардан шығарылатын ауыр металдар мен улы газдар табиғат экологиясына орасан зиян келтіруде. Сол себепті жаңа жоба экологиялық талаптарға сай орындалуда. Жоба аясында көмір қышқыл газының көлемі шамамен жылына 15 мың тоннаға азаяды. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков үшінші конвертердің газ азарту жүйесін өзі келіп іске қосты. Так, я поехал, давайте. Раз тоже. Второй раз. Бұл өте үлкен шара, үлкен жоба. Жаңа жүйені іске асыруға 123 миллион доллар қаржы салынды. Жаңғырту жұмыстары аясында комбинаттан тарайтын парникті газдың мөлшері азайды. Оған қоса болат қорытуда уақыт үнемделіп, өнім көбейді. Аталмыш шара барлық еңбеккерлердің жеңісі және мерекесі деп айтуға болады. Инвестициялық бағдарлама арқылы технологиялық жабдықтар жаңартылып, бірнеше құрылғылар ауыстырылды. Жаңа қондырғылардың орнатылуы өнім көлемін 7% жуық арттырса, ауаны ластайтын улы заттар жылына 4,5 тоннаға қысқарады деп күтілуде. Сонымен қатар су және электр энергиясы да үнемделеді. Мына газочистилер енді ұстап қалаға, қалаға жетпейтін осы жерде қалатын болды. Мысалы, проект басылмай тұрғанда 4500 тон бір жылда шығатын енді сол шаны газы. Қазір енді ең көбі 200 тонна қалады. Инновациялық бағдарлама 2010 жылы басталған. Бүгінде жаңарту жұмыстары мәресіне жетті. Комбинаттағы үш конвертерге де газ тазарту жүйелері орнатылды. Аталмыш тапсырысты орындауға жергілікті 15 мердігер компания атсалысқан. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бос жатқан жерлерді ауыл шаруашылығының пайдасына жаратуға жет. Одан түсетін өнім 20 миллиард теңгені құрамақ. Облыс әкімдігінде егін науқанының аяқталуы туралы есеп берген Бауыржан Асанов осындай мәлімдеме жасады. Ауыл шаруашылық басқармасының басшысы жекелеген аудандар бойынша бірнеше күрделі мәселелерге тоқталды.
Биылғы егін науқаны ыңшыңсыз аяқталды. Табиғаттың тосын мінезі сан құбылса да, диқандар абыржып қалған жоқ. Ала жаздай маңдай терлерін төккен еңбектерінің жемісі гектарына 13,8 центнерді құрады. Оған себеп жаңа технологияларды қолдану болды дейді мамандар. Әсіресе Абай ауданының шаруалары үшін биылғы егін науқаны сәтті аяқталды. Тіпті картоп алу өнімділігі бойынша аудан көрсеткіші алдыңғы орынға шыққан. Картоп жинау бойынша облысымызда тек үш аудан ғана сәтті аяқтаған. Абай, Шет, Бұқар жырау аудандары гектарына 250 центнерден астам өнім алған. Барлығы облыс бойынша 307 мың тоннаға жуық картоп және 70 мың тоннаға жуық жиналған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 17 мың тоннаға артық. Ал ауыл шаруашылығына жарамды, бірақ пайдаланбай бос жатқан жерлерге салынатын салық көлемі 10 есеге артпақ. Облыс бойынша мұндай жер 462 мың гектарды қамтып отыр. Оның ішінде 71 мың гектары егін егуге жарамды. Мамандардың пікірі бойынша ауыл шаруашылығында жаңа технологияларды пайдалана отырып жұмыс істеу шаруа үшін де кәсіпкер үшін де миллиардтаған табыс көзі болмақ. Алайда егін егетін жерлер артудың орнына жылдан жылға қысқарып келе жатыр дейді әкімшілік қызметкерлері. 1991 жылы облыстағы жалпы егін көлемі 1 миллион 400 мың гектардан асатын. Дәл қазіргі уақытта сол жылдармен салыстырып қарасақ, егіндік жер көлемі Ақтоғай ауданда 12 есе, Жаңарқа ауданда 10 есе, Шет ауданда 8 есе және Қарқаралы ауданда 5 есеге дейін қысқарған. Бұл басқа аудандарға да қатысты мәлімет. Аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков бұл мәселе бойынша жауапты тұлғаларды сынға алды. Әрбір жер иелеріне оны тиімді түрде пайдаланбай, зиян келтіріп отырған үшін айыппұл салынатын болады. 2016 жылғы егін науқанына сапалы тұқымдық дақылдармен қамтамасыз етілуін тапсырамын. Сондай ақ топырақты қопсыту, көктемгі науқанға толықтай дайындық жұмыстарын жүргізуді міндеттеймін. Аймақ басшысы аудан әкімдері мен басқа да қызметкерлерге егіндік жер көлемін қысқартпай, оны арттыруды тапсырды. Сондай ақ орым жапырақ пен пияз егу ісін қолға алуды міндеттеді. Себебі аймағымыздың шаруалары облыс тұрғындарының аталмыш көкөністерге деген сұраныстарын толық қанағаттандыра алмай отыр. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Құтқарушылар күніне орай біршама ардагерлер мен мемлекеттік қызметтің шеберлері облыс әкімінің марапатына ие болды. Қызығы мен шыжығы көп, жұмыстарына адал құтқарушылар 20 жылдық мерейтойын кең көлемде атап өтті. Жиынға аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков арнайы қатысты. Қыс мезгіліндегі аяз, борандарда, көктемгі су тасқында, сондай-ақ қалада, далалық жерлерде орын алған өртте үнемі алғы шепте жүріп, жұртқа көмек көрсететін төтеншеліктердің еңбегі бүгін еленді. Өздерінің қарбалас жұмыстарына қарамастан төл мерекесін атап өтуге бас қосты. Облыс басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков салтанатты шараға арнайы келіп, кәсіп иелерін құттықтады. На благо родного Казахстана. Ел үшін жанын пида ететін азаматтар көп. Оның бір шамасы осы құтқарушы батырларымыз. Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Бастарыңа бақ, дендеріңе саулық, жұмыстарыңа табыс тілеймін.
Жыл басынан бері облыста құтқарушылар 8 мыңға жуық төтенше жағдай орындарына барып алдын алған. 2 мыңнан астам тұрғынның өмірін ажалдан аман алып қалған. Ал көктемгі су құрсауында қалған 17 мың халықты эвакуациялағанда осы құтқарушылар өз кәсібіне білікті әрі адал қызметкерлер, ол біздің парызымыз дегенді айтады. Біздің әрбір қызметкер болса да, біздің құтқарушылар сол неміз дегенде любой сотрудник может сделать. Бар өмірін халықтың тыныштығына арнаған ардагер құтқарушылар облыс әкімінің төс белгісіне ие болды. Мемлекеттік марапат кәсібіне берік 19 ардагерге бұйырды. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына араб тілінде жазылған 2700 Құран кітабы жеткізілді. Бұл Бахрейндегі Құран кәрімді қолдау қорының қазақстандық мұсылмандарға арнаған сыйлығы. Жалпы елімізге араб елінен Құран кәрімінің 100 мың данасы әкелінген. Аймағымыздың еншісіне бөлінген кітаптар бүгін облысымыздағы барлық мешіттердің имамдарына үлестірілді. Мұсылмандар үшін қасиет саналатын кітапты салтанат түрде тарту рәсіміне қаламызбен қатар облысымыздағы барлық аудан орталықтарындағы мешіттердің имамдары қатысты. Жиын барысында сөз алған Қарағанды өңірі бойынша өкіл имам Өмірзақ Бекқожа мұндай игі істің бірінші рет өткізіліп отырғанын айтып, алда да жалғасын табады деп сенім білдірді. Қазақстанның жаңа дін қызметкерлеріне, яғни діндарларына 100 мың кітап, Құран кітап сыйлыққа жіберілді. Бұл бас мүфтиіміз Ержан Қажы Малғажұлының өзінің тікелей өзінің ұсынысыменен, сол кісінің бастамасыменен. Елімізге жеткізілген 100 мың дана кітаптың 2700-і Қарағанды облысына берілген. Қалалардағы мешіттерге 20 данадан, аудан орталықтарына 15-тен, ал ауылдық жерлерге 5 данадан таратылмақ. Әр аймақтың имамдары аталған сыйды қуана қабыл алды. Ауылдағы бауырларымызға Құран кәрімді жеткізу, Құран кәрімнің ішіндегі аяттарының мағынасын жеткізу, бұл енді біз үлкен көмек біз үшін. Құран ол адам баласын ақиқатқа жетелейтін, яғни надандықтан арылтатын, адам баласында бір жүрегіне бір рахым салатын, бұл бір қараңғыдан бір жолға бір жарық қылатын, сондай өзіңіздің жолыңызға нұр беретін сондай бір қасиетті жол ғой. Айта кетерлігі, ілкімді бастама еліміздің дін істер басқармасының төрағасы Ержан Қажы Малғажұлы мен Қазақстан Катар қоғамдық қорының ұйытқы болуымен жүзеге асқан. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы сенбі күні қаламызда ауыл береке ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Онда 8 ауданның кәсіпкерлері мен қаламыздағы тауар өндірушілер өз өнімдерін ұсынады. Ет, сүт өнімдерімен қатар жеміс-жидек, көкөністер сатылымға түсетін орында, мұнымен қоса келушілерге тегін бауырсақ пен қымыз үлестірілмек. Қарағанды қаласы ауыл шаруашылық бөлімінің басшысы Ырсалы Сартпаевтың сөзінше, жәрмеңкедегі тауар бағалары нарықтағы құнынан 15-20%-ға арзандатылған. Дәстүрлі түрде болатын шара мұнымен қоса 31 қазан мен 14-28 қарашада өтеді деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, жәрменке Шахтер стадионы жанындағы Олимпийский көшесі бойында өткізіледі. 45 теңгеден, сәбіз 45 теңгеден, және қызылша 50 теңгеден, капуста 55 теңгеден болады. Ет өнімдері, сиыр еті 900 теңгеден орта бағасы, қой бағасы 99 теңгеден, жылқы бағасы 1100 теңгеден. Ішкі істер департаменті жыл басынан бері тұрғындардан жиналған қарудың 1000-нан астамын жойды. Құқық қорғау қызметкерлері қауіпсіздік орнату мақсатында жұрттың үйінде заңсыз сақталып келген қару жарақ, оқ дәрілер, жарылғыш заттарды қабылдаған болатын. Акция аясында тұрғындардан ерікті түрде 1088 қару жиналыпты. Оның 294-і тегіс ұңғылы мылтық, 3-і пневматикалық, 541-і газды, 72 травматикалық қару. Ал өз еркімен тапсырған азаматтар ешқандай әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Керісінше сыйақы еленеді. Ішкі істер департаменті қызметкерлері заңсыз сақталған қаруларды балқытып, жарамсыз етті. Жағымды жаңалық. Дарын мамандандырылған мектеп-интернатының оқушылары мен ұстаздары өз білімдерін тағы бір мәрте дәлелдеді. Республика деңгейінде өткен 5-ші астрономиялық турнирде қарағандылықтар жүлделі орын иеленді.
Еліміздің оңтүстік астанасында өткен бұл жарысқа 19 команда қатысқан. Біздің аймағымыздан жас астрономдар додасына 4 оқушы қатысты. Әрбір топ жеңіс үшін барын салды. Олар ғылыми дискуссияларға қатысып, тапсырмалары орындап, зерттеу жұмыстарын дайындады. Тіпті тәжірибелік бақылаулар да жүргізіпті. Біз бұл астро турнирден көп нәрсе үйрендік, көп нәрсе білдік және көптеген балалармен танысып, өз білгенімізді, өз түйгенімізді басқа балаларға жеткіземіз деп ойлаймын. Бұнда пікірталастар және астрономиялық сайыс дейді ғой, сондай болды. Басқа командалармен білімімізді салыстырдық. Ал мұғалімдер үшін үздік авторлық бағдарлама конкурсы ұйымдастырылған көрінеді. Шараға қатысуға ниет танытқан білікті ұстаздардың өздеріне де іріктеу жүргізілді. Алдымен облыс бойынша сынақтан сүрінбей өткен оқытушылар республикалық байқауға жолдама алды. Бұл жолы дарындықтардың намысын 4 ұстаз қорғады. Бұл топ республика бойынша ұйымдастырылған жарыста 125 адамның ішінен оқ бойы озып дара шықты. Коммуникативтік ағылшын тілі атты бағдарлама бірінші орынға ие болды. Осы программада біз қалай балалармен тиімді жұмыс жасау, қалай IELTS деген емтиханға дайындау үшін осы программа соған арналған. Бірінші орын алғанымызға өте қуаныштымыз. Енді әрине де осы байлығын біз жүзеге асырамыз, осы байлығымен жұмыс жасаймыз, балаларды IELTS деген емтиханға дайындаймыз. Аталмыш конкурстарға қатысу оқушылар мен мұғалімдер үшін де дайын бағдарламаны көпшілікке таныстырумен қатар жаңа тың дүниелерді ашуға мүмкіндік береді. Жыл сайынғы өткізілетін түрлі сайыстарға дарындықтар ерекше басымдық береді. Осылайша білім саласында өздерінің алғырлықтарын танытып келеді. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қазақ рэпі мен ғаламтордың белгілі тұлғасына айналған атыраулық MC Сайлаубек қаламызға келді. Ол Қарағандыдағы табынушыларымен кездесіп, хит болған өлеңдерін айтып берді. Дегенмен Сайлаубек Қабылбековтың қылықтарына сын айтатындар да жетерлік. Мәселен, арқаның дәстүрлі әншілері әлем халқы мойындаған классикалық қазақ әуенін аспаннан жерге түсіргендей Сайлаубекке қарсылық танытуда. Kimin be back tama kimin back kimin ben tama for a minute come on land kimin ben tama for a minute some on the set bin tama for a minute mower map kimin ben tama for a minute some on the slides sam tama for a minute cover on knives kim tama for a minute some on the soul kimin sam tama for a minute color in all MC Сайлаубек есімімен көпшілікке танылып үлгерген 40 жастағы атыраулық жігіт осы мас күйінде реп айтып, әлеуметтік желілерде кең тараған бейнебаян Сайлаубектің атын шығарды. Оң солын танып үлгермеген жастар қауымы оның айтқан әндерін қызық көруде. Қарағандыға келген сапарында да оның ащы суға әуестігі әлі басыла қоймағандығы байқалды. Тілі күрмелген әнші тіпті екі сөздің басын құрай алмай, қойылған сұрақтарға дұрыстап жауап та бере алмады. Да, нет, если она это самое как. Я буду стараться не останавливаться. Бүгінде Аслан Бақытжанов пен қасындағы продюсерлер үш айдан бері рэперді көпшілікке танытуға тырысып жүр. Екі клип те түсіріп үлгеріпті. Тіпті алдағы уақытта Тиматидің ән кешіне қатысып, шетелдерге де шығуды жоспарлап қойған. Ал дәстүрлі әншілердің пікірінше, өнер тәңірдің сыйы. Сал серілер жазира даланы ән мен күйге бөлесе, Шәмшінің сазда өндері жүректі тербеген. Шетелдің талғампаз тыңдарманы да қазақты классикалық әндерімен таниды. Сайлаубектің хит болып жүргені уақытша үрдіс. Төбесі тесік жан болса, оны түсіну тиіс дейді Ержан Базарбеков. Белгілі бір топтардың ақша жасауы, жаңа шетелге шығамыз дейді екен. Ресейген алдарын каналынан да бір көргенім бар. Бұны кенді таза сайқы мазақтың ісі ешқандай тәрбиелік мәні жоқ. Бұл енді мына бір қарымайды бір құмалақ шертеді дегенде, бір қарымайды бір құмалақ шертеді дегенде, сол сүйегімізге таңба болуы мүмкін. Музыка болмайды бұнда. Адамда мына әншілік қасиетінде керек жоқ ол жерге. Әншіліктің де керек жоқ. Сұлықтың да керек жоқ, қорша айтқанда. Сол аузына келгенін айтады. Енді бірақ соны біздің таңғалатынымыз осы кейінгі жастар соны үшін өнер деп қалуы мүмкін. Кәсіби әншілердің пікірінше, Сайлаубекті қолдап оған рэп айтқызып жүргендер тек ақша табуды көздейді. Ал рэп өнеріне ешқандай музыкалық қабілеттің керек жоқ. Айтқан өлеңін өзі түсінбейтін рэпердің әндері қазақтың өнеріне жағылған күйі болып қана қалады дейді әнші. Жаңабек Нарыф, Жасұлан Ақылбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.